дінімізде бұл әйел мен еркектің қарым-қатынасы қалай болуы қажет, бұның барлығын дініміз реттеп қойған. Қазір өкінішке орай біздің жастарымыз осы өзіміздің асыл дінімізден ұзақтағандықтан біз жасанды түсікті де көріп жатырық. Қазір мектеп жасында әлгі жүкті болып қалып жатқан қанша қарындастарымызды көріп жатырмыз. Өкінішке орай қазір зинадан көз ашу мүмкін болмай қалды. Ал шариғатта дінімізде жалпы ер мен әйелдің қарым-қатынасы, яғни бұл адамдарды Алла Тағала жұп етіп жаратты ғой. Бұл мысалы сезім деген мәселе, бұның барлығы некелескеннен кейін отбасында жүзеге асатын нәрселер. Одан алдын бізде жүру деген нәрсе, бағанағы бір махаббат болып, алғашқы махаббат басқа деген секілді жастық шақта қыдыру деген түсініктердің барлығы бұл дұрыс емес. Өкінішке орай сол жастық шақ жүру керек деген түсінікпен қанша бауырларымыз, қанша қарындастарымыз отбасып жатыр. Сол үшін де, яғни жалпы бізде негізі қазақта мысалы қыз баласына қатысты 40 үйден тыйым деген ереже бар. Бұның барлығы осы шариғатымыздан алынған. Бізде айттыру бар. Айттыру, яғни барып құда түсу деген секілді. Одан кейін сол уақытта танысу үшін, білісу үшін жанында тағы да махрам адамдардың болуымен кездесіп, сөйлесіп, мәселелерді талқылау бар. Ал одан кейін ары қарай некелесіп, одан кейін барып, ары қарай, яғни ер әйел болып өмір сүру қажет. Амынау жүру деген, мектеп жасында, бағанағы университет қабырғасында деген, бұның барлығы шариғатымызда зина болып табылады.